Айта салыңыз. Қазақстанның ақшасын әкеліп тұрмын дизель алуға. Мен сізден алмаймыз деп айта салыңыз, болды. Мен сізден басқа ештеңе сұрап тұрған жоқпын. Айымжан С. Мен кетіп қойшы, сосын сөйлесші. Айымжан. Айымжан С. Өшіріңіз камераны. Жоқ, мен сізге айтып тұрмын, алмаймыз десең, алмаймыз деп айта салыңыз. Мен сіз Камераны түсірген үшін. Вот, алмаймыз. Камераға түсірсеңіз Болды, деп. болды. Алмайсыңыз ғой. Қазақстанның ақшасын алмаймыз деп айтыңыз. Айтпаймын. Нағы онда аласыңыз. Онда аласыңыз. Мен басқа ақша алып келіп тұрған жоқпын. Өзбекстанның или басқа жердің ақшасы. 4-ке жібересіңіз, 90. Ақыры ма? 4-ке 95 па? 92. Бірақ әйел кісі. Мен сізбен сөйлесіп жатқан жоқпын. Жоқ, мен сізбен сөйлесіп жатқан жоқпын. Жоқ, Еркек. жоқ, мен сізбен сөйлесіп жатқан жоқпын. Апасы, алмаймыз десең, алмаймыз деп айтыңыз. Қазақстанның ақшасын мен алмаймын деп айтыңыз. Алмаймын болды ма? Алмаймын. Иә. Вот сол керек қой бізге. Атыңыз кім? Жұмысыңыз қанша? Қалай жұмысыңыз қанша? Өшірші телефонды. Жоқ, айтыңыз. Бар. Қалай бар? Солай бар. Гелиос заправкасында Қазақстанның ақшасын алмайды екен. Мына апамыз.